Солтүстік Қазақстан облысы індеттің таралу көрсеткішіне байланысты қауіпті аймақ санатына кірді. Осы өңірдегі Мамлют санаторлық мектеп-интернатының 2004 және 2014 жылы туған екі оқушысы коронавирустық инфекция жұқтырғаны анықталды. Бұл білім ошағында туберкулез ауруына шалдыққан балалар оқиды. Қазіргі күні Мамлют қаласының өзі карантинге жабық. Дерт оқушыларды респираторлық және энтеровирустық инфекцияға шалдық деген күдікпен жұқпалы аурулар бөлімшесіне жатқызылғанды анықталды. Қазіргі күні олармен қатынаста болған 17 адам белгілі болды. Науқастардың да, байланыста болған адамдардың да денсаулығы бір қалыпта.